Бауырдың етегіне адамдар эньолитте қоныстанған. Осы жерде құлшылық ететін орындар жасаған. Олардан қалған суреттер аң аулап, мал баққанын, егін салып, ғұрыптар жасағанын көрсетеді. 2019-жылы археологтар күрегін жерге қадағанша бұлай айту мүмкін емес еді. Қазір далалық маусымнан кейін біз керемет көріністің куәсі болып отырмыз. Ерте сақ кезеңіне жататын қоныстан табылған мыңдаған жәдігердің әрқайсысы 3000 жыл бұрын тұрған тайпа туралы шағын оқиғаны баяндайды.